Ой, жігіттің іркілмейді іске асары. Ақын сөз палуан белден ұстасады. Тату үйдің тамағы тәтті деген ынтымақсыз үйіңді ыспасады. Төбеге шыққаныңды тау деп жүрсең, ойыңнан жыл бойыңнан күш қасады. Қадірін біле алмасаң қазынаның астыңнан ат қолыңнан құс қашады. Сөз қадірін білетін жұртым бар ғой, сыртынан алтын сары мыста сары. Әй, көтермеші керек қой қиқулаған тұлпардың шұбатылған тұсташаңы. Ақыннан алған сөз қалды, алтындап соққан мұраңдай, жазылған екен талай жыр, жазыққа біткен ыраңдай. Өзіңде якын бар кезде өлең деген дария ағатын еді су алмай. Шыңғысқанға шыңғыртып, шындықты айтып жеткізген, шеңберді бұзып шеп түзген ағамыз ақсақ құландай. Байбақтыдан туғасын, майданда белім буғасын, жұбаның қарап жатама тұлпар мініп туарылмай. Сере-сере сереғар, сереғарды бұзатын, сілтеген сайын қызатын, семсерін сертке суармай. Желтоқсанда ысқырған, тісіне тілін қыстырған, колбиндер зәрлі жыландай. Жыланның көзін қоймаққа, тепкіге тежеу қоймаққа, жұбаның шонда шарқырды қанаты күйген қырандай. Көсем деп сеніп жүргендер көсеудей бұғып бастарын, үйінен жатты шыға алмай. Байбақты сырым батырда құдаша қыздай құбылған, бұрымын сүйреп бұрылған саясат деген сұлудың кетіпті сырын біле алмай. Қазақ деген заты бар, қайрат деген аты бар. Қаһарман оның қан жұртты көзінен жасын шығармай. Қабылан құрсақ қайратын, алаштан асқан айбатым ақырып қазір шығардай. Салауат айтып өткенге, тәуелсіздікке тәубе деп сөйлейін қалай қуанбай. Қасиетті Қазақстаным, қайратыңа болайын, қабырғадан қар жауса қайыспас қара бұландай. Шабысыңа болайын, байтақтан озып бәйгелген шұбалан құйрық шұбардай. Білігіңнің белгісі ер сақтайды батыр деп, ел сақтайды атым деп тұлпарға таққан тұмардай. Бірлігіңнің белгісі қыз алысып қыз берген адай менен арғындай, әліммен албан суандай. Ей, ұлт болам десең ұйыған ұрпақтың қамын қойлар көр, ұлытаудың басына ұя салған ұлардай. Ей, ал енді шабыт берсе алып далам, құстай қанат созайын қалықтаған. Ағайын ақ бесігім көздерін қой, сәбидей болып тұрмын шалықтаған. Басың аман бауырың бүтін болсын, сынық қоңырау сыңғырлап жарытпаған. Алматы ақындардың меккесіндей, жұлдызды жырлар туған жарық қалам. Астана ұлтымыздың мәдинасы, ақ жолға басатығын анық қадам. Сақына бас етін сәздеміз ғой, Алланың атын айтып дабыстаған. Қазақстан қазақтың құбыласы дегенде естіледі дауыс маған. Ей, сәждеге басын иген бір балаңмын, ниетін құбылаға бағыттаған. Ей, атысып жатыр бүгін Ауғанстан, зікір салып жатқандай таудамыстан. Өзбектер шекарасын белгіледі, шаршағандай жантарыс Жанбағыстан. Тәжібастан қисайып тәжіктердің, қырғыздың да бүгінде әруақ ұшқан. Қаптауына қайраты келмей жатыр, ақырған Ресейдей Жалдарыстан. Қаптаған қалың қасқыр Памирдасып, жол сұрап түсіп жатыр жолбарыстан. Мұның бәрі тақталас, бақталас қой, күші жетсе бір-бірін аударысқан.
көк байрағын күзеткен қыран құстай менің Қазақстаным барлап ұшқан. Жарқ жұрқ етіп тұрғанда жан жағымыз белдегі бес қаруды барлап ұстан. Ақ найза алмас қылыш бізде де бар, айбынтып тастайтұғын жауданыстан. Өзіңдікін өзгеге бұйыртпағын, Қытайдан қыз алмай-ақ ол жорыстан. Ей, Хақназархан ел үшін шейіт болған, алтын тақ қымбат емес ар-намыстан. Халық тұйғын біз, халық тұғыр біз тұйғын, тұғырына тұйғынды бір түлетіп кетейін. Ақ жаңбырын асқанның сіркіретіп кетейін. Бесігінде өлеңнің жыр түлетіп кетейін. Қасыңа сөзді қондырып кірпік етіп кетейін. Ағашқа шыққан көктемде сиқырлы сөзбен сомдаған бүртік етіп кетейін. Ақмаралдың қасында айтысқа бүгін шыққасын дүркіретіп кетейін. Ей, наурыз ғой төгіп туған бар шуақты, сандыққа салдық бүгін сантымақты. Айтысты үзіп жұлды демеңіздер, арасында болады антракты. Малымыз жанымыздың садағасы, осындай көңіліміз бар шуақты. Жанымыз арымыздың садағасы, дегесін шешкендейміз бар суақ, бар сұрақты. Тілімнің құдіреті осы емес пе? Қаңтарып тастайтұғын қарсы жақты. Қызыл шолақ бөріге түсетіндер қызылсырап бүгінде аңсырапты. Самарқанның көктасы ерігендей сақынада теріміз тамшылапты. Айтыста қыздар бізге шай тасиды, бірінші құмандары бал сияқты. Ал екінші құманды әкелгенде ағара бастайды ғой ай сияқты. Екеуіміздің сөзіміз сұйылмасын, екінші құмандағы шай сияқты. Айтысты үзіп жұлды демеңіздер, арасында болады антракты. Малымыз жанымыздың садағасы, осындай көңіліміз бар шуақты. Жанымыз арымыздың садағасы, дегесін шешкендейміз бар суақ, бар сұрақты. Тілімнің құдіреті осы емес пе? Қаңтарып тастайтұғын қарсы жақты. Қызыл шолақ бөріге түсетіндер қызылсырап бүгінде аңсырапты. Самарқанның көктасы ерігендей сақынада теріміз тамшылапты. Айтыста қыздар бізге шай тасиды, бірінші құмандары бал сияқты. Ал екінші құманды әкелгенде ағара бастайды ғой ай сияқты. Екеуіміздің сөзіміз сұйылмасын, екінші құмандағы шай сияқты.